Тарихшының талантының күштілігі жартылай ғана белгілі бөлшектерден тұтас дүниені құрастырып шығуға байланысты бағаланды деген екен француздың атақты философы Ренан деген кісі. Дайын тарих жоқ, біз осы пікірмен келісеміз. Армысыздар, құрметті ағайын, біздің бүгінгі хабарымыз Ноғайлы тарихына арналады. Қазақстанда Әнес Сарай ағамыздан артық Ноғай ордасы тарихы жайында зерттеп зерделеген жан жоқ шығар. Біз сондықтан бүгінгі бағдарлама тұзығында Ноғайлардың қазіргі өмірі туралы хабардар етуді жөн көрдік. Өзін мен Ноғаймын деп танитын Қарашай Шеркеш Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Арсланбек Сұлтанбеков мырзамен жүздестік. Тіптен тіліміз де түсінікті, аудармашының да қажеті болмады. Қазақ халқымен ұқсастығы өте көп екен. Ноғайда халқы, ұлты Қазақтай болып руларға бөлінеді. Бізде Ресейдің ішінде алсаң, Ноғайлар коренной халық болып, қалған нелер Астраханский областта бар, Чеченстанда бар, Шелковской район деген бар, Дагестанда бар, Ногайский район, Карачаево Черкесияда бар, жаңадан Путин Ногайский район берді, оны да атын. Ем Ставропольский крайда бар Ноғайлар. Бес субъект Россия деп айтуға болады. Әрбір жерде де біз коренной халықпыз. Сол Ноғайлар ішінде руға бөлінеді. Әрбір Ноғайда руын кімді деп мен біліп Ноғайлардың ішінде ең көп найманлар болар. Бірдегілер айтады, қыпшақлар көп дейді. Найман, қыпшақ, қаңғылы. Ана үлкен нелерді алсаң, ұйсын руларды алсаң, олар бар бізде. Тарих Ноғай дейтін тұтас халықты тарыдай шашып, әлемнің түкпір-түпкіріне таратып жіберген. Арсланбек Сұлтанбеков жер бетіндегі барша қандастарының іздеушісі, халқының жоғын жамаушы. Міне, мен Ноғайларды іздеп неге Турцияға бардым, онда көп адам кеткен, мына Суворов соққаннан соң Екатерина екінші Екатеринаның кезінде ол Ноғайларда болдым мен Турцияда. Оларда да сол сорасаң, сен кімсің деп, олар Жетісансыма, Жетісан ордасы, олар үш ордаға бөлінеді. Жетісан орда, Жембойлық орда, Жетішкіл орда. Қазақтардың мәдениеті, менталитеті Ноғайларға қатты ұқсас, сондықтан қазақ еліне көшіп келдім дейді Арсланбек мырза. Қан тартпаса да жан тартады екен дейді бір сөзінде. Сәтімізге орай Қазақстанға қонаққа Ресей Федерациясының Ставропольск аймағының Қоясыл ауылынан Арсланбек ағаның інісі келіпті. Оны да әңгімеге тарттық. Руым найман. Найманның ішінде Шурша деген көп. Шурша деп айтылады. Өзім мен Ставропольский крайда туғанмын, Ресейде. Ауылдың аты Қоясыл. Бізде Қояс деген, қазақтарда да бар, ол ру бар Қояс деген. Солардың атымы аталған атымыз. Сол бірінші кере қазақтарды көргенде мен естігенмін қазақтарды. Өзім Астраханьда оқығанмын. Эстрадный джазовый отделенияда онда қазақтар бар еді көп. Ама ол қазақтар енді Русиядың қазақтары біраз басқа. Қазақстанды көрген заманда бірінші кере мемлекетті көргенде бек қуандым, сүйіндім. Ойланамын, міне біздің Ноғай мемлекетіміз болған болса, осындай болар еді. Шақырусыз қонағын іздеп жүріп зарланама тағына. Шөлдің қамбақ шақырусыз қонағын іздеп жүріп зарланама тағына. Тығырады, тығырады тоқтамай, қамбағыма салар екен кім ие.
Хабарыбыздын курметтүү конагы, Казакстан мемлекеттик сыйлыгынын лауреаты, белгилүү жазуучу Анис Сарайгабыз. Анис Сарайга. Ногайлы дәвре Казак тарихынын үлкен бир кезеңи. Сиз осы тагырыпка арнап, мына былтыргы жылы үлкен бир китап чыгардыңыз, Ногайлы тарих атты. Энди осы китапты биз өзүбүзгө, тилибизге тиек кылабыз бүгүн ага. Ногайлы дәвре деген биздин тарихимиздеги 10 дәвре. Сондан кийин Түрк дәвре, Көк түрктөрдүн дәвре сыякты uzun, uzak yolda bellerimin belestirdi kesip ötken halkımızın tarihinin bir kezini. Onu bizler Ногайлы дәвре деп айттык. Onu айтканымызга көп болду, onu жырлаганымызга көп болду. Onu Шохан Валиханттан артык адам айткан жок. Одан кийин ол бул маселени жакшылап тереңдетип жазып, ар түрлү кырдан келип, әсіресе батырлар менен байгыландарын, бийлерин ауызга алып кеткен Әлкей Марғұланның еңбектерінде кездеседі. Алайда тұтас бір ұғым қалыптасады бұл не деген. Бұл орыс ғалымдары 1391 жылы құрылды дейді. Мен енді оның bir datanı kesip aytuğa bolmaz. Sol 1391 men 1395. Aksak Temirdin Edil Jayık boyuna 2 ret jorğının netijesinde barıp Altın Orda quladı. Toktamıstın xandığı quladı. Toktamıs kaşıp əvvəli sol tüstük bulunğa getti. Tuman men şıktın arasından ustatpay getip akırı odan ağısıp Bitobut'a var Kırım'da kan bol. Kırım'a kan koy. Sodan geyin osu Ulan-Gayır Edil Jayık benen arası. Mına jağı Kazan kandığının ergesi. Mına jağı Sırdın tümengi şengberine deyin. Yağı jatkan жергілікті тайпалар өзінің құрылымын құрды. Мен осы құрылымды біз Ногайлы деп айтамыз. Бұл шындап келгенде Алтын Орданың орнына келген құрылым болды. Алтын Орда емес, бірақ Алтын Орданың топырағында пайда болған ұлыстық құрылым. Ал енді Ногай атауының өзі мына Бату заманында, Берке заманында атақты қолбасшы Ногаймен байланысты атала бастады ғой деп осындай да бір тарихи жорамал бар ғой. Иә. Ондай тарихи жорамал өзі тарих дейтін өзі қиын ғой. Мынау Ногайдың ұлы атасы Жошханның баласы Буал дейтін кісі. Буалдың баласы Татар. Татардың баласы Ногай. Бұл бүкіл Дон даласын меңгерген. Дон даласы Днепр даласының арғы бетінде орталық қаласы болды. Сол кездегі бүкіл бейбар жазып кеткен 11 қыпшақ ұрын тайпасын өзіне қаратып алды. Негізгі күштері сол болды. 11 тайпа дейтін бол дейтін ақырған 11 тайпа бүкіл ненің Мысырдың тарихында із қалған тайпалар ғой оның. Иә. Соны көрсетті 11 тайпаның несіне күшейіп ол ешкімге бой бермеген. Енді бүкіл ана Алтын Орданың батыстағы авангарды болды ғой. Иә, батыстағы авангарды барлық ана жерде бүлік шығыпты. Ана жерде король деп атаған ол кезде Польша. Король бағынбай жатыр екен. Ана жерде Литва бағынбай жатыр екен. Мына жерде Болгария бағынбай жатыр екен десе, кім бағындырады? Ногай барады. Бағындырып, барлығын алып келеді. Қайтадан нетеді, сөйткен Ногай
Ноғай өлді. Енді оның қалған ұлысы Ноғайлатанған жоқ па енді? Енді ұлысы қалған ұлысы кейін Еділ мен Жайықтың арасына көшіріп әкелді. Жаңағы 11 Қыпшақ ұлысы. Қыпшақ ұлысын Еділдің Жайықпенен әкеліп, себебі олар жаңағы Маңғолдарға бағынғысы келмей қайта-қайта бүлік шығара берді. Бүлік шығара. Сонан кейін мына ішімізде отырған жақсы үстімізге алып келгенде жаңағы Ноғай ұлысы деген атымен бірге келді. Сонда біз қалай дегенмен де Ноғай ордасының тарихын сонау Ноғайдан бастағанымыз дұрыс. Дұрыс. Иә, орыс ғалымдары Ноғаймен бастаудың қажеті жоқ. Это бұл тек бір шартты нәрсе деп шартты нәрсе емес, ол Ноғайменен тікелей байланысты. Бұл жерден келісіп жатырмыз аға. А менің ойымша Ноғайлы атауы да сол Ноғайдан басталатын сияқты көрінеді. Ноғайға бағынышты ел Ноғайлатанған сияқты көрінеді. Енді Шоқанда да осыған байланысты пікірлер бар. Енді ал енді Буалдың немересі Татардың баласы Ноғай деген Ноғай деп аталды. Әуелі соған тоқталды. Иә. Ол енді кісі де кітабыңызда жазған екен саған. Мен де онымен келісемін. Ол тотемдік атау енді ол ана итбарақтар дәуірінен ол тотемдік атау сақталады енді қазақта. Барақ деп қояды енді. Иә. Иә, Ноғай деп қояды. Енді осы жерде бір үлкен талас бар. Талас болды мына Тепов деген кісі кітап жазды ғой. Иә, Ноғай ордасы туралы. Енді оның ішінде деректер көп. Былай ауытқып кеткен деректер де бар, не бар. Ол кісі бүкіл Ноғай ордасын мәңгі тарихы қылып жазған. Оның бүкіл зерттеуінің бір кемшілігі сол. Мәңгі деп жазған. Мәңгі емес, бұл Ноғайлы. 1483 жылдан кейін Ноғайлы атырап тарағанға дейін Ноғайлының тарихында бір де бір мәңгіт деген сөз жоқ. Мәңгіттердің барлығы Бұқарға көшіп кеткен. Араздасып Ноғайлар менен. Араздасып Бұқарға көшіп кеткен. Бұқарда мәңгіт династиясын құрған. Мәңгіт қандығын құрған. Мына Орталық Азия түркі халықтарының жыр аңыздарына көбірек көңіл аудару керек сияқты. Қай жерде Ноғайлы кездеседі? Сол жерден бастау керек ау осы біздің тарихымызды. Және Ноғайлы, менің ойымша қалай дегенмен де жаңағы империялық тарихтың өзі рухы күшті ғой енді. Ноғайлы жырларының рухы өте күшті. Аға. Онда бір империялық үлкен бір рух сезіліп отырады. Қай жырда оқымасаңыз да жаңағы Ноғайлыны. Ол дейтін мен сізге айтайын. Менің жаңағы жанының ауруының үстінен түсіп отырсын. Ел көкше дейтін жыр бар, уақтың жыры дейміз. Ел көкшеде жер ананың образы бар ғой. Жер ана ер қосай ел көкшеден жастай қалып әкем анда табам іздеймін. Мен соған мына ат құйрығын түйіп тарап шықтым соған дегенде жолында жер ана кездеседі ғой. Жер ана кездесіп сен таба алмайсың өз бетіңмен, жассың, мен саған көмектесейін, мен шарлармын, бір айлық жерден естіп бір апталық жерден көретін кемпір екен, мен жүріп отырамын, жүрген жерді таяғымның басымен сызып отырармын. Сенің қонатын жеріңе дөңгелек салып кетіп отырармын. Сонымен жүрсең әкең табасың деп жаңағы жер ана ақыл береді ғой. Сонда жаңағы жер ана дейтін Шыңғыстың жазуыменен әлемдік бір жаңалық қайнады. Әлемдік өмірді игерудің, өмірді түсінудің философиялық бір категориясын айналды. Ал сол философиялық категорияны біздің
Yer gökşede birinci zırlanıp dur koy, sol filosofiyal kategori. Енді ол Ноғайлы жырларының бәрінде де ірілік, әдемілік күшті ғой аға. Мына Шоқанның жер көкше мен ер қосайды ерекше атап кетеді. Сол Алтын Орда дәуіріндегі бір керемет жырлар, Ноғайлы жырларының ішіндегі бір кереметтері. Бірақ ан тарихи негізі күмәнді бір деме деп айтады Шоқан енді. Бірақ әдемілігі жағынан енді бояуының бояуы күшті дейді. Сонымен бірге Едігенді Шоқан енді ерекше бағалайды. Едіге жырын. Едіге жырын өзі Шоқан көшіртіп, ол кейін Милиаранскийдің қолына түсіп, Милиаранский кейін жариялап ол жерлердің варианттағы қателерді кейін қаншағамыз жөн деп қаншатпай қалғанбыз. Бұның тарихи белгілі ғой. Енді мен ойымша бұлай болған сияқты аға. Ноғай дәуірінде, Ноғайдың жаңа билік құрған, ол қолбасшылық дәуірінде жаңа Ноғайлы ұлысы қалыптасып, империялық көшпелілердің ұлысы есебінде ол жаңа 92 болы қыпшақ бар ғой. Соның құрылымын пайдаланған сияқты көрінеді маған. Соның идеологиясын пайдаланған сияқты көрінеді. Кейін келіп Едігенің кезінде бұл енді ана Алтын Орда тарадыдағы Едіге ие болып қалды Ноғай атына. Менің ойымша солай болған сияқты аға. Солай, солай. Несі жоқ, солай болды. Енді келіп тұрып Едіге қай жерден шықты? Жаңағы Маңғыт әңгімесінің осы жерде міне қозғау қол болатын сияқты. Өйткені Едігені Маңғыт дейді. Бір айтады Едіге күшік дейді. Енді біздің өзіміз Жалайыр, Қадырғали Жалайыр оны еш уақытта мәңгіт деп жазған жоқ, күшік деп жазды ғой. Иә, Едіге күшік дейді. Иә, күшік деген Ноғай деген сөз ғой. Иә, иә, иә. Ноғай сөзінің екінші несі ғой. Енді мен бұны былай қарадым. Мына бәрінде орысқан мен тікелей байланысты. Орысқан біздің қазақ ұлысының осы дексі қыпшақ топырағындағы бірінші ханымыз сияқты көрінеді. Оны Шоқан да солай деп айтқан. Ал осының келуін біздер біздің тарихшылар механический түрде түсінеді. Бұл жырғытылуды өлтіріп 1358 жылы қашты дейді. Жырғытылу дейтін білесіз Қият Исатайбектің немересі. Иә, жырғытылу. Сонан қашып барып Құтлық Темірде жер сұрап алып Арғу таласта отырды дейді. Сол жерден 10 жылдай отырып, сонан кейін қайтып келіп хан болды. 1365-66 жылдарында қазір ұмытып қалдым. Хан болды дейді. Сонда ол жалғыз салықпас сабауға болып жүрген адам сияқты суреттейміз. Әй, ол салықпас сабауға жүрсе, оны ешкім қан қоймайды. Әрине, әрине. Оның артында күші болған. Оның артында ел болған ана жерде. Ол қандай ел деп. Мында Кармышева дейтін бір... Балкис Кармышева. Ие. Апайымыз болды. Ие, бір... Мына фольклор менен астастыра зерттейтін адам болды. Соның айтуынша, орысқан ал Ақ Орданың тағына Ноғай Шығай деген ордамен келді деп жазады. Ноғай және Шығай. Ноғай ордасы және Шығай ордасы. Соның ішінде жаңағы мәңгіттер болған. Екі ордасы болды мәңгіттің. Біреуі кішкентай ғана орда Ақ Ордада болды. Екіншісі жаңағы Булар дейтін қалада болды. Анау Булгар қаласы Қазанға қарама қарсы тұр. Иә, иә. Одан кейін Булгардан кейін бұдан келеді Буар ма, содан кейін Жакотин дейтін қала, содан кейін барып Сарытау. Сарытаудың өткелін жаңағы Уақ Көкше батыр, Ноғайлының Көкше батыры осы жердің өткелдің бастығы болды. Енді тағы да енді әңгіме былай барды. Одан кейін Саратып Мәскеуге шығатын тура жол болды. Жауынгерлердің жолы. Бірден Салыбайды
Rezan oblısından etesin, sonundan gelin birden Mäskü'den birge şahsın. Odan tömen qaray kelgen kezde Stalingrad. Stalingrad Kırım'dan korgaytın Ноғайлының порпосы болды. Айтай, бекінісі. Бекініс Бергібетте Царёв деген жерде болды. Кейін ол жерге өзбек өзінің астанасын салды. Сарай Джент дейтін қала салды. Ал арғы бетінде үлкен Мамай қорған тұр ғой. Иә, Мамай батырдың қорған. Иә, Мамай батыр соның жанында Орақ өзенінде жатыр. Орақ тауында жатыр. Бұл Мамай мен Орақ өмір бойы Ноғайлыны жаңағы Қырымнан қорғайтын бекініс, бекіністің бастығы болған екеуі де. Екінші жағынан сауда жолы өтеді ғой сол жерде. Иә, сол сауда. Сауда жолынан түсетін пайда да соларда қалады ғой. Ол дейтін жай ғана емес, анарада үлкен сал өтіп тұр ғой. Иә. Арғы мына ненің Ноғайлының ішінде Бұрлақ дейтін бір ұру болды. Иә. Иә. Ноғайлының ұруы. Бұрлақ мынау болгар тұқымдас халық. Болгар тұқымдас халық. Осы Бұрлақтар кеменің тілін керемет білді. Салдың тілін керемет білді. Еділдегі барлық салдарды тек Бұрлақтар ғана жүргізді. Аналар арметке ғана өтеді, әкеледі, кетеді. Ана жерден бай. Еш уақытта біздің жаңағы Ноғайлының Мамай батыр менен Орақ жаңағы жерден қозғалмаған ғой. Өмірін өткізген. Мамай батырда жалғыз өзінде 30 мың әскер болған Мамайдың. Қазанғанын бермей қорғап қалатын сол ғой Мамай батыр ғой. Әскерін 30 мың әскерді сыйғызу. Бидің өзі, кімнің өзі мақтанып 200 мың әскерім бар дегенменен сейдек. Оның да әскері сол 50 мыңның бүкіл жиғанда 50 мыңның айналасы. Ал Борақтың өзінде Мамайдың өзінде 30 мың әскер болған сақады сай. Сол ананы қорғап тұрған. Сол жерде Мамайдан кейін өлгеннен кейін, қартайып өлгеннен кейін Орақ болған. Орақ сол жерде өлген кезде оны кімнің баласы екенін іздеп білмеймін. Сары Халу дейтін екі мұрза Орақты өлтірген ғой сонда. Найза құрып. Доланшат деп атайды екен. Олар ана найза қылыш қылып қойды. Есіктен жүгіре шыққанда Орақтан жаман қорқатын болған, беттеп бара алмай жаңағы найза не құрып қойған, алмас құрып қойған. Соны алмаспен атып Доланшат арқылы өлтірді дейді ғой. Сол әкемді өлтіресің деп қази Қарасай қази кетеді. Иә, Қарасай қази неге қашып кетті. Мына қазақтың осы тарихтың бәрі қазақтың эпикалық жырында да бар, бір мақал мәтел сияқты сөздерінде де бар. Өлдің Мамай қор болдың дейді ғой өзі. Иә, өлдің Мамай. Ал осының мағынасы не? Енді ол қазақтың бір ғашынып айтқаны ғой. Мамай, сен осыншама атағың менен, осыншама қайратың менен, осыншама мен өлген соң қор болып тұрсың ғой. Өлгеннен кейін барыңда тірілігіңде істе деп. Ноғайлы дәуірін енді бір хабарда біз басын аяқ шолып та қарап та талқылап та шыға алмаймыз. Аға, бұл үлкен тақырып қой. Енді үлкен тақырып. Жақсы бір мәліметтерді айттыңыз. Тыңдарманға да көрерменге де бірсыпыра бір ой салдық қой деп ойлаймын осы хабарда. Бұл бағытта мына бірсыпыра еңбек жасадыңыз. Аға, мына жерде толып жатқан кітаптарыңыз тұр. Исатай Махамбет тарихы, мына жер Ноғайлы, ана күнделікті тарих. Осы еңбектеріңіз енді сәтті болсын, әрі қарай жалғастыра беріңіз. Аға, тілектеспіз. Қымбатты көрермен, біздің бүгінгі Ноғайлы дәуіріне арналған хабарымыз осыменен тиянақталды. Жаңа хабарларда алда кездескенше.